Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздерге өте жұп-жұмсақ бөлкелердің рецептісін ұсынатын боламын. Пішіні асқабақтар іздесе етіп жасадым. Сіздерде жасап көріңіздер. Ең алдымен жылы сүтімізді, және қантымызды, аштықымызды барлығын жақсылап араластырып, қанты ерігенше араластырамыз. Осын 3 қасық ұн салып, оны да жақсылап араластырамыз. Жұмыртқамызды саламыз. Онда түгелдей салып жібермеңіздер, осы кезде жұмыртқамыз салып, жақсылап араластырып, одан кейін барып, онды барлығын саламыз, сетадан өткізіп. Енді қамыр илейміз. Тұзын саламыз. Тұз салып болғаннан кейін май саламыз. Майымызды салып, барлығын жақсылап араластырып, қамыр илеп, бетін 20 минутқа жауып қоямыз. 20 минуттан кейін алып, тағы да бір қайтара илеп, қайтадан бетін жауып, 40 минутқа қойып қоямыз көтерілгенше. 40 минуттан кейін қамырымыз көтеріліп, дайын болады. Қамырды алып, мен әртүрлі бөліктерге бөлдім, бірдей еткен жоқпын. Өйткені асқабақ пішіндес болғаннан кейін әрқайсысы әртүрлі болсын дедім. Видеода көрсетілгенде етіп түйуге де болады, я болмаса өзіңіз қалағаныңызша бөлкелердің формасын шығарып ала берсеңіздер болады. Мен жіппен осылай байлап, асқабақ пішінді қылып алдым. Жіпті өте бостау етіп байлаймыз, өйткені қамыр тағы да көтеріледі. Бетін жауып қойған кезде бір 30 минутқа жауып қоямыз қой бетін, сол уақытта тағы көтеріледі. Бетін жауып, осылай көтерілген екен жұмыртқамызды жағып, қызып тұрған пеште 30-35 минутта пісіріп аласыздар, қызарғанша. Пісіп шыққаннан кейін жібін шешіп, алып тастай саласыздар. Өте дәмді болып шығады, достар, жасап көріңіздер. Сіздермен болған мен Айзада.